Қайырлы күн. Саламатсыздар ма балалар? Бір-бірімізге жылы сөздер мен жақсы тілектер тілей отырып, бүгінгі математика сабағымызды бастайық. Бүгінгі сабақтың тақырыбы есептер шығару, қазақ халқының қолөнері. Сабақтың мақсаты екі амалмен орындалатын есептерге талдау жүргізіп, оны шығару. Бүгінгі сабақта сіздер екі амалмен орындалатын есептерді әртүрлі тәсілмен шығаруды үйренесіздер. Оқушылар, сіздерге қазақ халқының зергерлік өнері туралы қысқаша мәлімет бере кетейін. Зергерлік өнері қазақ халқында сонау сақтар дәуірінде дамығандығы туралы білеміз. Сақ шеберлері темір, қалайы, күміс, алтыннан қанжар, садақ оғының ұштарын, ат әбзелдерін, әшекелер жасады. Сонымен зергерлік бұйымдар түрлі металдардан, асыл тастар мен әшекелеп безендірудің нәтижесінде алынатын бұйымдар. Бұндай бұйымдар жасайтын адамды зергер деп атайды. Балалар, суретте көргендеріңіздей, әдемі бұйымдарды әжелеріміз, апаларымыз тағып жүреді. Және бұндай бұйымдар көз тиюден де сақтайды. Ендеше балалар, бүгінгі бізге берілген тапсырмаларда зергерлік өнерлерге байланысты есептер екен. Тапсырманы орындамас бұрын есептің шартын мұқият оқып, түсініп алайық. Көрмеге күмістен жасалған 27 бұйым, ал терден жасалған бұйымдар одан 3 есе кем бойылды. Көрмеге күмістен жасалған бұйымға қарағанда теріден жасалған бұйымның неше кем бойылды? Балалар, есеп шығармас бұрын не белгілі, не белгісіз екеніне назар аударуымыз керек. Күмістен жасалған бұйым 27, бұл белгілі. Теріден жасалған бұйым белгісіз. Бірақ күмістен жасалған бұйымға қарағанда 3 есе кем екені белгілі. Теріден жасалған бұйым күмістен жасалған бұйымнан неше кем екені белгісіз. Балалар, есе кем, есе артық дегенде қандай амалдар қолданатынымызды еске түсіруіміз қажет. Дұрыс айтасыздар балалар, бөлу мен көбейту амалдарын қолданамыз. Тапсырма толық жүйелі орындалу үшін төменде берілген дескрипторларға назар аударуды ұмытпайық. Жақсы балалар, тапсырманы түгелдей орындаған болсақ, өзімізді тексерейік. Күмістен жасалған 27 бұйым, теріден жасалған белгісіз бұйым. Бірақ күмістен жасалған бұйымға қарағанда 3 есе кем бойылды. Теріден жасалған бұйымның нешеуі кем бойылды? Шешуі, теріден жасалған бұйымның 3 есе кем екені белгілі болғандықтан, кейін бөлу амалын қолданып, 27-ні 3-ке бөліп, 9 теріден жасалған бұйым екенін анықтадық. Және күмістен жасалған бұйымнан теріден жасалған бұйымның санын азайта отырып, күмістен жасалған бұйымға қарағанда теріден жасалған бұйымның 18-і кем қойылғандығын білдік. Немесе балалар, 27 бөлу 3 қосу 9 деп өрнек түрінде де жазуға болады. Жарайды. Оқушылар, келесі тапсырманы орындау үшін бізге бірнеше сөздер мен сандар берілген. Мұқият қарайық. Шебер, шәкірт, бұйым, жасады, сатылды, жіберілді. Бірінші күні, екінші күні. Және сандар берілген 2, 24, 6, 8, 15, 3, 10, 7, 14. Осы берілген сандар мен сөздерді пайдалана отырып, бір және екі амалмен орындалатын есептер құрастыра қойыңыздар. Оқушылар, берілген дескрипторды назарда ұстай отырып, есебімізді дұрыс әрі нәтижелі орындайық. Жақсы, тапсырманы бәріңіз толық орындады деп ойлаймын. Жарайсыздар. Ендеше тапсырмаларды орындап болған болсақ, өзіміз тексерейік.
Әуелі бір амалмен орындалатын есепті тексерейік. Шебер барлығы 14 бұйым жасады. Сатылғаны 8 бұйым. Қалған бұйым белгісіз. 14-тен 8 алу арқылы сатылған бұйымның 6-ау екенін анықтадық. Енді екі амалмен орындалған есебімізді көрейік. Бірінші күні шебер мен шәкірті бірігіп 6 бұйым жасады. Екінші күні қанша бұйым жасағаны белгісіз, бірақ бірінші күнге қарағанда 4 есе артық бұйым жасалды. Шебер мен шәкірті бірігіп 2 күнде қанша бұйым жасады? Екінші күні 4 есе артық екені белгілі болғандықтан 6-ға 4-ті көбейтіп, екінші күні 24 бұйым жасағандығын таптық. 2 күнде жасалған барлық бұйым санын табу үшін 6-ға 24-ті қосып, барлығы 30 бұйым жасағандығын анықтадық. Оқушылар, барлығымыз дұрыс шығар деп сенемін. Өзімізді тексерген болсақ, бағдаршам бағалау парақшасы арқылы өзімізді бағалап жіберейік. Оқушылар, келесі тапсырма. Тарсия әдісі арқылы орындайық. Егер қағаз қиындыларындағы берілген бөлу мен көбейту өрнектерінің мәндерін тауып, дұрыс орналастыратын болсақ, белгілі бір фигураны тез құрайтын боламыз. Бұл тапсырма сізге қиын болмайды деп ойлаймын. Ендеше іске сәт. Жарайсыздар балалар. Ендеше тапсырманы орындап болған болсақ, өзімізді тексерейік. Жақсы. Қаншалықты деңгейде орындағанымызды анықтап, өзімізді бағдаршам парақшасы арқылы бағалап жіберейік. Балалар, келесі тапсырмамыз ойлан тап деп аталады. Бұл тапсырма логикалық ойлауды талап етеді. Балалар, логикалық есептерді орындауда ойлану, салыстыру, болжау керек. Тапсырмаға мұқият қарап, лайықты шығару тәсілін таңдап алайық. Суреттегі Әлия, Аян, Маржан, Сырымға фигуралардың түсіне, санына назар аудара отырып, төрт фигураның ортада берілген фигуралардың қайсына сәйкес келетін табуға көмектесейік. Жарайсыздар балалар. Тапсырманы орындап болған болсақ, өзімізді тексеріп көрейік. Тамаша балалар. Сәйкес фигураларды дұрыс таптық деп ойлаймын. Ендеше өзімізді бағдаршам парақшасы арқылы бағалап кетейік. Оқушылар. Бағдаршам бағалау парақшасының нәтижесіне қарап, тапсырманы тамаша орындаған ұл балаларға ат әбзелдерінен, қыз балаларға білезіктер сыйға берейін. Енді балалар, үй тапсырманы назар аударайық. Карточкалардағы өрнектерден теңдіктер мен теңсіздіктер қарап жазып келесіздер. Оқушылар, бүгінгі тапсырмалар қайталауға, бекітуге берілген есептер болғандықтан қиын болмады деп ойлаймын. Олай болса, жетістік ағашының жанына барып, маған бәрі де түсінікті болды. Бүгінгі тапсырмаларды еш қиналмай орындадым деген оқушылар, жасыл жапырақтарды. Маған әлде көмек керек, өзіме әлде сенімсізбін деген оқушылар, сары жапырақтарды орналастыра қойыңыздар. Жақсы оқушылар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.